Қазан қаласында болашақтың ойындары атты халықаралық кибербәсекенің ашылу рәсімі өтті. Салтанатты жиынға мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев қатысты. Мұндай дүбірлі дода фиджитал форматта алғаш ұйымдастырылып отыр. Сайыстың салмағын құрметті қонақтардың көптігінен де аңғаруға болады. Жиынға 6 мемлекеттің басшысы келді. Мәртебелі меймандармен 10 жастағы қазақстандық футболшы Жанәли Ермағанбетов те кездесті. Мультиспортты жарыстың басқасында болып, қызықтарын тамашалаған әріптесім Бекзат Аманов тарқатады. Бұл Қазан Экспо көрме орталығы. Бір сәтте виртуалды әлемге айналған ғимаратшы қарбаласқа толы. Киберсайысқа жиналған қауым заманауи технологияның кереметін қызықтап, жасанды интеллектінің қабілетіне тәнті болды. Косплей шоу һәм түрлі түсті бояумен безендірілген құрылғылар бейне ойын әлеміне кіріп кеткендей әсер қалдырады. Қысқасы, киберспорттың кереметі кіреберісін сезіледі. Мұнда арнайы құрылғылар арқылы дәстүрлі спортпен де шұғылдануға болады. Тауға шығып саңғымен сырғанау қызықты, бірақ қауіпті. Сол үшін көп адам басын бәйгеге тіге алмай жатады. Дегенмен енді осындай арнайы виджитал технологияның арқасында саңғымен сырғанауды оңай меңгеруге болады. Бұл үшін тіпті тауға шығудың қажеті жоқ. Тіпті мен сияқты арнайы классикалық киім үлгісін киіп, галстук тағып шаңғыда сырғанай аласыз. Ия, заманауи технология көп мүмкіндікке жол ашады. Шараға ресейлік компаниялардың тиянақты дайындалғаны көрініп ақтыр. Қазақстандық өнертапқыштар да құралақан емес. Мәселен, бұл семсерлесу спортына баулайтын құрылғы. Спортқа алғаш келгендерді баптап жаттықтырады. Өнертапқыштың компаниясы біздің елде орналасқан. Мир не стоит на месте, он меняется. Әлем бір орында тұрған жоқ. Әсіресе цифрландыру саласында жылдам дамып келеді. Жасанды интеллект, виртуалды шындық болашақ емес, бүгінгі көрініс. Бұл құрылғы арқылы спортқа қашықтан баулуға болады. Виртуалды сабақ десем қателеспеймін. Бұған дейін мұндай мүмкіндік болмады. Енді біздің құрылғының арқасында көптің қалауы орындалды. Бұл кибер спорт жанкүйерлері көптен күткен сәт. Байрақты бәсекенің ашылу салтанаты дәл осы үлкен алаңда өтті. Салтанатты шараға 6 елдің президенттері қатысты. Ресейдің мемлекеттік әнұраны орындалғаннан кейін Владимир Путин жарысты ашық деп жариялады. Соның ізін ала Қазақ басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев турнир қатысушыларына сәттілік тілеп, келесі ойынды Қазақстанда өткізуді ұсынды. Құрметті Ресейдің президенті Владимир Владимирович, ең алдымен сізге үлкен ризашылымды білдіргім келеді. Бұл ойын бірегей ойын. Дүние жүзінде бұндай ойын жоқ. Сондықтан баршаңызға сәттілік тілеймін. Келесі ойын Қазақстанда өткізейік. Бейне ойын бәйгесіне қызығушылықтың артуы бекер емес. Киберспорттың келешегі зор. Dota 2, Counter-Strike және Warface. Бұлар енді көңіл көтеретін құр ойынға да емес, кәсіби спорт. Ал бұл сайыстың бас ерекшелігі спортшылар компьютер алдындағы ойынмен шектелмейді. Киберспорттан кейін оларды дәстүрлі спорт алаңы немесе лазертак күтеді. Демек, сайысқа қатысушылардың біліктілігі де қатар сыналады. Наша сборная Казахстана участвует в 13 дисциплинах. Отандастарымыз 13 спорт түрінен бақ сынайды. Бұл бәсекеге адамның қарым қабілеті мен компьютерлік ойынды ұштастыру арқылы сұраныс арта түсті. Бұл жаңа формат. Сол үшін біздің елде де қызығушылық жоғары. Мұндай сайысты белсенді түрде дамытуды ұсынамыз. Қазір отандық ойыншылар стратегия, тактика, жылдамдық жағынан мықты. Dota 2, Counter-Strike сынды ойындарды атап өтуге болады. Ал жарысқа қатысушылар барлығы 21 спорт түрінен бақ сынайды. Қазақстаннан 50-ге жуық ойыншы келді. Оларды қолдау үшін Қазанға арнайы келген отандастарымыз да жетерлік. Мен осы ойынды көру үшін арнайы Алматы қаласынан келдім. Фиджитал деген жаңа дүние, сондықтан да қызық. Қазақстандағы кибер спорттың болашағы мықты деп ойлаймын. Салтанатты ашылу рәсімінен кейін мәртебелі меймандар Қазан Экспо кешенін аралады. Экскурсия барысында қонақтарға Dota 2 конгресс залы, арт нысандар, фиджитал зертхана көрсетілді. Сондай-ақ дене шынықтыру мен киберспортты біріктіретін инновациялық фиджитал қозғалыстың ерекшеліктері таныстырылды. Одан кейін президент футбол достыққа жол ашат бағдарламасына қатысатын жас спортшылармен әңгімелесті. Халықаралық команданың құрамында Астана футбол клубында жаттығатын 10 жастағы Жанәли Ермағанбетов те бар. Бүгінгі шара қызықты өтті. Көп елдің президенттерін кездестірдім. Қасым-Жомарт Кемелұлымен сөйлескенде ерекше сезімде болдым. Сұрақтарына анық жауап бердім. Менің тегімді сұрады.
Фиджисалы турнирде бақсына ұшын Қазан қаласына әлемнің 100-ден аса елінен 1000-нан аса ойыншы келді. Жанкүйерлердің де қарасы қалың, ойынды онлайн тамашалауға да мүмкіндік берілген. Ал жүлде қоры болса 10 миллион доллардан асып жығылады. Байқағандарыңыздай, киберспорттың көкжиегі кеңейіп келеді. Сарапшылардың пікірінше біздің спортшылардың да бұл бәсекеде бәсі жоғары. Сол үшін қазақстандық тарап осындай сайыстарды елде өткізуге ниетті. Бекзат Аманов, Ержан Қанапияұлы, Дилмұрат Сидаханов президент телерадио кешенінің көмегімен 24 кезеді.